Бізде достар 505 яшық бар. Ал бізге мынау режимді құлату үшін бейбіт жолмен 4000 яшық қажет. Әр яшықта орташа есеппен 5 адамнан деп есептесек, біреуінде 1, біреуінде 5, біреуінде 8, орташа есеппен 5 адамнан. Ол 20000 лидерлер. Міне осындай 20000 ұйымдасқан лидерлер ядро сопротивление жиналған кезде біз бейбіт жолмен ұйымдасып тұрып мына режимді құлатамыз. Ол қалай болады? Сол 20000 лидерлер Қазақстанның әр өңірінде 21 қаласында Алматыда 5000, Астанада 5000, қалған қалаларда 1000-2000 адамнан. Сол жеңіс митингісінің күні ұйымдасқан кезде өздерімен бірге кем дегенде 3-4 адамдарын ертіп келіп, міне сол кезде ойлаңыздар, 20000 адам, әрқайсысы өзімен 4 адамнан ертіп келсін, плюс 80000, 100000 адам ұйымдасып тұрып митингіге шығады. Сол кезде бізде айтады ғой, бәрі шықса мен де шығам деп. Жалпыса мен де шығам дейді. Сол ғой, сол ғой, бәрі қосылады. Қаңтарда, мысалы көрдіңіздер ғой, Жаңаөзенде мысалы жүзіні газға, газды 50 қылып түсірсін бағасын деп еді. Ойбай басында, ой, газды 50 қылу мүмкін емес деді да, бүкіл Қазақстаннан шығып, шалып кет, парламенттік республика деп еді. Ойбай правительство отставкаға кетті деді, газды да 50 қылу. Назарбаев шығып ап, ой, мен пенсионермін ғой, мен кімге Тоқаевқа беріп қойдым ғой билікті дегенде. Өздеріңіз көрдіңіздер ғой, қалай қорқып жатқанын. Міне халық біз егер біріксек, олар ештеңе істей алмайды. Біз жылдам арада мыңдап шыққанда олар ештеңе істей алмайды.